Сәлем, достар! Эфирде аң-таң бағдарламасы. Бүгін Ақтабан екеуміз сендерге қандай жануар таныстыратынымызды білгілерің келе ме? Ендеше кеттік! Арман, бүгін қандай аңмен танысамыз? Ақтабан, мүйіз тұмсық деген ірі жануарды көріп пе едің? Жоқ, көрмеппін досым. Егер мүйіз тұмсық болса, сонда пілдікіндей ұзын мүйізі бола ма? Досым, көлемі жағынан пілден кейінгі екінші орында тұр. Мүйізі сүйектен емес, кератиннан тұрады. Мәссаған. Арман, олар қайда мекен етеді? Мүйіз тұмсық тропиктік ормандар мен саванналарда мекен етеді. Орта есеппен 50-60 жылдай өмір сүреді. Қазір олардың барлық түрі халықаралық табиғат қорғау одағының қызыл кітабына енген. Арман, хайуанаттар бағынан мүйіз тұмсықтарды көре аламыз ба? Әрине, Ақтабан, біз экран алдындағы достарымызға мүйіз тұмсықты жақыннан таныстырайық. Арман, мен басқаша ойлап едім. Мынау бір қызық екен. Олардың салмағы қанша? Достар, көріп тұрғандарындай мүйіз тұмсық тұяқтылар тобына жататын ірі жануар. Дене тұрқы 5 метр, ал салмағы 3 тонна. Терісі тықыр әрі қалың. Тұмсығында бір немесе екі мүйіз болады. Аяғы қысқа, үшіршадан тұрады. Көзі нашар көргенімен иіс сезу қабілеті жақсы дамыған. Қызық, қызық. Досым, олардың қанша түрі бар? Достар, мүйіз тұмсықтың 5 түрі бар. Олар Суматра мүйіз тұмсығы, Үнді мүйіз тұмсығы, Ақ және Қара мүйіз тұмсық, соңғысы Ява мүйіз тұмсығы. Мәссаған, көп екен. Олардың бір-бірінен айырмашылығы қандай? Ендеше мұқият тыңда. Явалық және үнділік мүйіз тұмсықтарда тек бір ғана мүйіз болады. Суматралық ақ және қара мүйіз тұмсықтарда екі мүйізден бар. Қара және үнділік мүйіз тұмсықтардың үстіңгі еріндері үшбұрыш пішінді. Ол заттарды ұстап көтеруге көмектеседі. Сондай-ақ ағаштар мен бұтақтардың жапырақтарын, бүршіктерін және жемістерін іздеуге жинауға мүмкіндік береді. Ақ мүйіз тұмсықтар шөбі мол жерде жайылады. Егер олардың мүйізі болмаса, қалай болар екен? Досым, мүйіз тұмсықтың санының күрт азаюының бір себебін айтайын. Аңшылар оның мүйізі ем болады деген оймен аулай берген. Егер олардың мүйіздері болмаса, олардың саны азаймас па еді? Досым, біз сенің сұрағыңды жасанды интеллектпен анықтайық. Егер мүйіз тұмсықтың тұмсығында мүйізі болмаса, сусиырдан еш айырмашылығы болмай қалады. Мүйізі болмаған соң атауы да өзгереді. Салмағы ауыр, денесі алық болғанмен сыртқы жаудан қорғанудың бір амалы тек жүгіріп құтылу болады. Достар, бұл бізге роботтың берген бір нұсқасы. Достар, мүйіз тұмсықтар жаратылысынан шалшық суда немесе балшықта аунағанды жақсы көреді. Бұл оларға өте қажет. Қатқан балшық оның денесін суытады, және оған жапсып қалған зиянкестерден айырылуға көмектеседі. Бірақ оған қарамастан, мүйіз тұмсық тазалықты жақсы көретін жануар. Достар, сендерге қуат, самал және сезім есімді мүйіз тұмсықтарды таныстырайын. Олар ақ мүйіз тұмсықтар түршесіне жатады. Қуат пен самал 2006 жылы оңтүстік Африкадан әкелінген. Екеуі биыл 21 жасқа толған, ал сезім 2011 жылы әкелінген. Оның жасы 15-те. Арман, олар немен қоректенеді? Хайуанаттар бағында оларға шөп, арпа жармасы, түрлі жеміс жидектерді береді. Олар күніне 35 келі жем шөп жейді. Арман, олар сыртқы жаудан қалай қорғанады? Бәлкім дауыс шығарып ақыратын шығар. Мүйіз тұмсық қауіп-қатерді сезе салысымен жаудың келуін күтпей бірден қашады. Олар 60 км сағат жылдамдықпен жүгіреді. Мен оларды жүгіре алмайтын шығар деп ойлап ем. Арман, мәліметтерің өте қызық болды. Достар, ендеше біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесіде кездескенше.